Кәмелетке толмағандарға зорлық-зомбылық көрсету және қорлау үшін жаза қатайды. Оқу-ағарту вице-министрі Еділ Оспанның айтуынша, балалардың өз ата-анасының қолынан зорлық-зомбылыққа ұшырау фактілері бар. Сондықтан, мұндай жағдайлардың алдын алу жұмыстары тиянақты жүргізіліп, жаза күшейтіледі. Еске сала кетсек, балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау суицидтің алдын алу және олардың құқықтары мен әл-ауқатын қамтамасыз ету бойынша 2025 жылға дейін кешенді жоспар әзірленген. Қазір елді тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына көмек көрсететін 43 дағдарыс орталығы жұмыс істейді. Жалпы балаларды қорғау мәселесінде мемлекеттік органдар, қоғамдық бірлестіктер, қоғам белсенділері және бұқаралық ақпарат құралдар, сонымен қатар ата-аналардың бірлесіп тізе қосып жұмыс істеуі маңызды. Осы бағытта жұмыстар жүргізілуде.